Мен бүгін Еркенаш және бүгінгі видеода сіздермен Тока-Бока сериалдарын түсіретін боламыз. Мен бастамас бұрын лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал біз бастаймыз, кеттік. Айтпақшы достар, бұл видеоның тақырыбы елес. Ал ендеше кеттік. Ура! Енді біз подругам екеуміз бірге тұрамыз. Енді күшті үй алдық, осындай новый. Қазір екеуміз ремонт жасайық. Кеттік, ремонт жасайық. Мен балконға шыға тұрам. Ыстықтап кеттім. Жарайды, мен үйді қарап келейін. Так, қандай әдемі үй. Біреу жаңа мені ұстағандай болды. Енді не істеймін, мен қорқып тұрмын. Так, Айшаға барып келейін. Айша, сен аяққа барған жоқсың ба? Случайно мен қасымда тұрған жоқсың ба? Жоқ, мен осы жақта тұрдым. Жарайды, может, мне показалось. Вау, қандай күшті. Анаяқта біреу жүріп жүр. Тез Айшаға айту керек. Айша, анаяқта біреу жүр. Мен көріп тұрмын итакты. Біздің подъезге кіріп баратыр. Жүр, көрейік. Есікті құлттап қояйық. Может, ол бізге келе жатыр. Чик-чик. Все. Кеттік басқа комнатаға. Ремонт жасай берейік. Шы балкон жасайық. Так, наяқта давай кухня болсын дәу. Или давай наяқ зал болады дәу. Наяқ кухня болады. Наяқ шкафтар тұрады. Ладно, көреміз. Так, мынау үйде золото бар шығар, осы үйге кіріп көрейік. Ашып алдым. Жабамыз. Мынау үйде вообще ремонтта жоқ қой. Ар жақты қарап көрейік. Анақты біреу жүрген сияқты, жүр қарап көрейік. Мен қорқып тұрмын бұл үйден. Негізі менде. Келеді. Біреу жүр анаяқта. Ұстап алам қазір. Сен кімсің? Тез қашып кетеміз. Тез. Бұл не нәрсе болды жаңа? Еркеназ? Сенің досың ғой, я? Сен маған пранк жасап жатсың ғой. Жоқ, Айша, может, это сен? Жоқ, мен жасаған жоқпын. Менде даже онда друг жоқ. Менде де бітті. Мен бұл үйде енді тұрмаймын, өйткені ол уже бітіп қойды. Біз қайықта тұратынымызды срочно сатып жіберу керек бұл үйді. Жүр. Так, анау адамға сатқан адамға звондайық. Саламатсыз ба? Біз осы үйді алмайтын болдық. Кешіріңіз. Біздің ақшамызды қайтарыңыз. Ойбай. Кеттік тез. Не болды бұларға соншама? Мынау қандай үй? Подружкам қайда? Мынау странный адам үй берді. Обой, ну, конечно, нормально. Мынақта вообще тамақ жоқ қой. Бургер бар зато. Мынақта бар тамақ. Бірақ бедненько. Жарайды, бәрібір ғой, осы үйде тұра берейік. Жайдан жай су қосылды. Не істейміз? Может, просто бір краниктер істеп жатқан шығар. Мынау енді слишком. Жарайды, может, ұйықтап алған соң бұл қояды. Все, мен қорқуды бастадым. Сен ше, менде. Мына полкаларды қарап көрейік, не бар. Ештеңе жоқ. Сен ба қосқан, Айша? Жоқ, сен шығар. Менде емес. Бұл үйге точно бір нәрсе болды. Мынау көл слишком көк. Мия, көрініп тұр.
Анақта акула жүр, байқа. Кеттік. Бұл жақта тоже бір-ақ күн тұра аламын мен. Даже 1 сағат. Давай ұйықтап алайық, может содан кейін қояды. Жарайды. Мұнағылар бұл аяқта тұрады екен ғой. Қазір мен барып көремін де тамақтарлаймын. Сен кімсің? О, мой бог. Ха, құлап қалды. Оларға анандай дәрі жағып қою керек. Все. Олар ровно 1 сағаттан кейін тұрады. А пока что мен үйді қарап келем. Ха. Мына үйде елес бар ма, не нәрсе? Ну вообще. Жарайды, мен тамақтарды ұрлауға келсем. Барайын. О, бургер. Тағы не бар екен? Лимон. Мен жақсы көрмейтін нәрсе. Алмаймын. Пицца. Ха-ха-ха. Бұл үйде золото деген жоқ па, не нәрсе? Но мен қазір сирамны тауып алам бұл золотаны. Ал таба алмасам, мені бос өлтіреді. Жарайды, тамағымды ішіп алайын, сосын кірісем жұмысқа. Все, бүкілін жеп қойдым. Енді кеттік, кірісеміз. Бүкіл жерді тщательно қарау керек. Нанның асты жоқ, наяқта жоқ. Жоқ. Жарайды. Ашып көрейік. Кредитный карточка. Ха-ха-ха, мен тауып алдым. Осыны аламыз. Какой-то записка. Ана ракушканы ашушы болма. По-любому ашамын. По-любому же ашамын мен. Жайт болдым. 2 колечко золота. Все, мен босқа барамын. А мына ободок керек емес. Все, кеттім. Бұлардың тұратын уақыты болды. Тез кетейін, ұрып кетейін даже. Пчинг. Сен істедің. Ана біздің кредитный карточканы ұрлап әкетті, подругам тұр. Ха, уже стай алмайсыңдар. Бітті. Біз оны таба алмаймыз. Не істейміз? Может, полицияға айтамыз? Давай, полицияға айтып көрейік. А может, таба алмасақ? Тогда не болады. Бітті болады. Жарайды, кеттік. Ол золотаны қайдан алды? Біз оны тщательно тығып едік. Осы жаққа тықтық біз. 2 зат алып кетті. Еще так біз оған наврать еттік, что ол біздікі. А ол біздікі емес. Жүр, полицияға барайық, енді басқа амал жоқ. Так, келдік. Саламатсыздар ма? Не болып қалды? Біздің очень ценный нәрсемізді алып қойды. Но біздікі емес, бір үйдегі нәрсені. Ол не нәрсе екен? Сонша қымбатты. Ол кредитный карточка. Сосын 2 колечко, золотой тем более. Еще ол біздікі емес. Ол біз жалдап тұрған үйдегі адамдардікі. Мен ол нені білем. Біз оны қашаннан бері ұстай алмай жүрдік. Қыздар, көмектесіңдерші маған. Сосын мен сендерге 1 миллион берем.
Туф, не шышып жатсың? Тыныш тұрша, екінші жыл тұрасың солай. Жарайды, онда біз қарастырып көреміз. Пока что тұра тұрыңыздар. Айтпақшы, сіз оның түрін білесіздер ме? Мен біреуін фотоға түсіріп алғам, міне. Осы, точно осы. Все, жарайды, мен іздеп қарасайын. Жарайды, кеттік. Кафешкаға барайық. Ол да бір енді объявленияны не істеп шығу керек. Ал сен тұрасың өз жақта. Так, сен анаған қарап қой. Мен кеттім. Ол по-любому парк жақта болуы мүмкін. Так, бір жерден картина тауып алу керек. Міне. Салып қоямыз. Бітті. Саламатсыз ба, мороженое бересіз бе? Шоколадный, клубничный и ванильный үшеуінде. Жақсы балам. Сосын маған мармелад. Міне. Сенен 2000 теңге. Неге қымбат соншама? Жарайды, 1500 теңге. Пипсен. Аяқта отыра тұрайын. Все. Сен воровщик емессің бе? Жоқ, қандай ой болған сізге? Жарайды, подозрительный снайпер. Так, объявление істейін. Қалып қойын, чик. Так, сұрайын. Сендер мынандай адамды көрген жоқсыңдар ма? Мен оны көрдім, ол анақта лавочкада отыр. Рахмет, қыздар. Так, мына жақта жоқ. Значит, ол қашып кетуі де мүмкін, қашып кетпеуі де мүмкін. Саламатсыз ба, сіз олды көрдіңіз ба? Ол анақта мороженое алған, менен анақта отыр жеп лавочкада. Мына ғой, ұсталдым ба? Ұстап алдым. Все, сен түрмеге барасың. Жоқ, мен олай істегім келмеді. Бұл босқа керек еді. Пожалуйста. Қаяғы, пожалуйста, жүр бол. Білдім ғой, бұл подозрительный болғаны. Кір бол. Сен неше елес үйге кіріпсің ғой. Ол мен үйім емес. Онда кімдікі? Ол бір қыздардікі. Ол үйге кіруге болмайды. Все, кір. Сояқта 2 жыл немесе 1 жыл отырасың. Енді ана қыздар азандайық. Ана қыздар біз таптық. Қас келеміз. Расталды ма? Міне сендердің заттарын. На корзинкаға салып қойыңдар, жарайды. Мен тапқан үшін ақша десей. Ойнап айтамын. Бара беріңдер, қыздар. Рахмет сізге. Айтпақшы, ана елес үйге кірмеңдер. Ол жақ өте қатты опасно. Жақсы. Ескерткен үшін рахмет. Ал сен қамалдың, Сау болыңыз. Сау болыңдар. Достар, осымен осы оқиға бітті. Егер сіздерге осы видео ұнаса, лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі қандай видео түсірейін, комментария жазып кетіңіздер. Всем пока!